Дорогие телезрители, мы сейчас находимся на улице Пушкина-Макатаева, где расположен благотворительный фонд «Садака», куда мы привезли нашу героиню для регистрации. «Садака» қайырымдық қоры көптеген ізгі қайырымдық шараларын басында жүрген ұйым. Сондықтан да бүгін Лаура тәтені осы жерге тіркеп, ары қарата қандай көмек бере алатындарын көрейік. Жүріңіз. Боксерден көп, өте көп адамдар көп көмек беріңіз. Егер боксын тіркесе, Құдай қаласа өте көп көмек аламыңызшы. Ассалам алейкум, саламатсыздар ма? Сау. Келесіздер. Біз асыларына телерін асынамыз. Мынау менің әріптесім Серік, менің есімім Жанаділ. Мынау Лаура деген тәтеміз. Біз сіздерге бір ұсыныспен келдік. Бұл кісінің 5 баласы бар, көп балалы ана, мұқтаж кісі. Осы кісіге бір көмек жасасақ, соға бір көпір болсақ деп едік. Қандай көмек жасай бастар? Жалпы садақа қоры 3 бағытта жұмыс істейді. Біріншісі жанар атты зағиптарға арналған 16 орталы бар. Ол жерде яғни біз көру мүмкіндігінен айырылған кісілерге көмек береміз. Яғни оларды психологиялық тұрғыда өмірге бейімдеу мақсатында ашылған орталық. Екіншісі, жалпы Қазақстанның түкпір-түкпірінен мешіттер саламыз, және де оларды реставрация жасаймыз, жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Ал үшінші бағыт бізде көп балалы, жалғыз басты жесір кісілер, мүгедектер, сондай кісілерге көмек береміз. Лаура апай біздің үшінші категорияға сәйкес келеді екен. Соған байланысты біз бұл кісіге көмек бере аламыз. Енді бұл кісіге нақты біз ақылдастық, қандай көмек беруге болады? Дәл қазір бұл кісіге қатты қысылтаяң керек болып тұрған нәрсе көмір түсіріп берсек деп едік. Жалпы қазір көмірдің несі болғандықтан, сезон болғандықтан ондай тәжірибе болған. Бір тоннасы бір 13 мыңнан тура келсе, яғни 2 тоннадай түсіріп беруге болады, иншалла. Ол мәселе, яғни қолға алсақ болады. Қолдан келгенше. Бүгін ұйымдастыруға бола ма? Мүмкін ба бүгін істеуге? Көрейік, қолдан келгенше көрейік. Бұл кісіден қандай құжаттар керек? Біз ойлағанбыз, сіздерге енді бұл кісіні тіркеп, болашақта да сіздерден көмек алып тұрса деген үміт қой енді. Бұл кісіден жалпы өзінің балдарының туу туралы куәліктері керек, өзінің жеке куәлігінің көшірмесі керек, сосын атында үй бар немесе жоқ деген анықтама керек, сосын мекенжай анықтамасы керек, сосын тұрмыс жағдайы жалпы тұрмыста бар ма немесе жоқ па, неке бұзу туралы немесе сол құжат керек. Сосын сол құжаттардың барлығын көшірмесін алып келгеннен кейін осы жерде өтініш жазады. Бірінші өтінішінде жағдайын толық көрсетіп, қазіргі таңда нақты не керек екенін көрсету керек. Енді есіміңіз? Ұлбосын. Ұлбосын, біз Лаура тәтен қазір тіркесек, өйткен біз бұл кісіде қазір бізде қорларға қажетті құжаттарды бар ғой деп есептейміз. Бұл кісіде өйткен біз бар құжаттарды жинап алып келдік қазір. Бұл кісі бұрында өткізіп неғыған құжаттар бар екен, сондықтан да бәрін жинап алып келдік. Көріп жүрейік. Құрметті телекөрермендер, біз қазір Лаура тәтемізді садақа қорына тіркемекпіз. Егер Алла жазса, бәрі жақсы болса, бүгін боксының үйіне көмір түсіріп беруге әрекет жасаймыз. Ал садақа қорына тіркелуден кейін, Құдай қаласа, бұл кісі Алла нәсіп болса, болашақта тұрақты көмек алып тұрады деген үміттеміз. Құжаттар толық екен. Енді бұл кісіге бланк береміз. Осы бланкте, яғни өтініште өзінің жағдайын толық жазу керек. Басында аты жөніңізді, сосын тұрып жатқан мекен жайыңызды, телефоныңызды көрсетесіз. Қанша балаңыз бар екенін, жұмыс істейсіз бе, істемейсіз бе, өз үйіңіз бар ма, соны көрсетесіз. Сосын нақты қазір кезде қандай көмек керек екенін көрсету керек. Үйім суық деген. Үйім суық, аха. Отынға мұқтажбын деп жазыңыз. Отын көмірге деймін. Отын көмірге мұқтажбын деп жазыңыз. Отын көмірге мұқтажбын. Сколько детей у вас сегодня? Написала жетесі? Жаз қой, аха. Сосын астына бүгінгі күнді жаз, қол қой керек. Бүгінгі күнді, сосын қолыңызды қойсаңыз. Енді
Бізде ұл осын бүгін көмірді жеткізуге бұл күсінің де мүмкіндік бар ма? Бізде, егер комиссия мақылдаса, бұл күсінің арнайы көмірмен айналысатын жаңа мекемелерге ақшаны аударып, перечислениемен аударып, сосын бұл күсе көмір жіберуге болады. Яғни ол жерде доставкасы барлығы ішінде қосылған, олар арнайы берілген уақытта барып береді. Яғни бүгін ұйымдастыруға болады? Яғни, иә, бүгін болады. Онда сіздерден өтініш, бүгін бұксын үйіне көмір жетсе, өйткені бес бала жауырап атыр дегендей. Рахмет, Алла сауаптан жасын сіздерге. Енді бір нәрсені анықтап алайықшы, ұл болсын. Біз қазір көмірді, сіздердің көмір жаңа хабарласқан кісілерді шөтті аударып, жіберетін болсаңыздар, алдынан қарсы алайық. Біз бұксын үйіне кіргізуге жәрдем бермекші ойымыз бар. Бізге қасымызға қосып, соны күтіп алып кететін адамдар бар ма? Иә, бізде волонтерлар бар, яғни олар көмір түсірген кезде немесе басқа да көмек болғанда таратып түсірсе көмектесіп жүреді. Бәрекелді, егер ескертіп қойсаңыздар, ол кісілер бізбен бірге жүрсе, басқа қандай көмек көрсете аласыздар бұл кісіге? Бізге келген жалпы мұқтаж кісілерге, біз жалғызбасты әйел кісілерге алғашқы көмек ретінде азық-түлік беріп жібере аламыз. Қазір иә, осындай көмек көрсете аламыз. Оны біз қазір алып кете аламыз ба? Алып кете аласыздар. Рахмет. Алла сауаптан жасын сіздерге. Онда Лаура тәте, біз қазір нені алайық та, жаңа азық-түліктіні алайық. Адамдарыңызға хабарласып қойсаңыздар, көмірдің алдынан шығайық. Нелеріңізді аударып, шөптеріңіздің бәрін аударып. Онда жүріңіз тәте. Алла береке берсін. Рахмет сіздерге. Жақсы. Значит, дорогие телезрители, здесь приблизительно продукты питания на 2 недели. Здесь есть все, есть и мука, и подсолнечное масло, сливочное масло, в общем, все есть. Сейчас, значит, мы позвоним к тем, кто доставит нам уголь по дороге, да? Да. И дальше с ними уже встретимся. Да, класса. Балдар, куан палатын бол. Екаптыға жететін азық түлі балық кетіп баратымыз. Дорогие телезрители, я сейчас, значит, буду звонить Казизу. Это человек, который должен доставить уголь, и мы с ним сейчас договоримся. Алло, Азиз, ассаламу алейкум. Меня зовут Серик, и я к вам с телерадиокомпании Асларна звоню, я журналист. Да, мы сейчас снимаем социальный проект. Ага, да, совместно с благотворительным фондом Садаха. Ага, значит, звонили, да, к вам? Ага, хорошо. Азиз, значит, получается, мы сейчас направляемся в сторону города Талгар. Именно наша героиня живет там, да. Это поселок Амангельды, улица Центральная, 9. Запишите, пожалуйста. Все тогда, Азиз, давайте встретимся там. Если вдруг заблудитесь, позвоните еще раз ко мне. Хорошо, все, давайте. Ага. Давайте, там встретимся. А, до встречи, до встречи. Все, я сейчас договорился с Азизом. Он, получается, к 2 часам привезет уголь домой к нашей героине. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Как дела, ребят? Хорошо. Азиз. Да. Очень приятно. Тут звонил, недавно звонил тебе. Да, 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 по поводу угля. Так, значит, получается, нам сейчас надо будет разгрузить, да? Ага. Как-нибудь вот заехать. Заедем. Да, именно вот в этот дом и разгрузить уголь. Хорошо. Да. Все. Ну все, давайте приступим, да? Давайте. Все. Давай, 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 давай. Давай, Азиз! Да, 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 сам, давай, открой, сам, сам, сам. Мне
сейчас, дорогие зрители, она далеко выплывает все, что вот там. Здесь 2 тонны угля. Дорогие телезрители, я бы хотел сказать, что это не тяжелый труд, это и с одной стороны физическое, так сказать, движение, и в принципе это не тяжело. Пайгамбарымыздың бір керемет хадисі бар. Мына осыны көмірді түсуге, түсіруге алып келген осыны себепші болған садақа қорына көп алғысымызды білдіреміз. Керемет түйіншілейтін хадис бар екен да. Пайгамбарымыз Айша анамыз екеуі қойды сойып бір күні. Тарат жатып, сіздің Айша анамыздан сұрайды. Бұның несі қалды қойдың деп, қазақ тарат отыр. Сол кезде Айша анамыз сирақтары ғана қалды деп сөйледі. Пайғамбарымыз жоқ, қателесесің деп, оның сирақтарынан басқасын да бізге қалды. Яғни сауап болып, ертең ана мәңгі дүниеге, мәңгілік мал дүние болып, артымыздан жәннатқа қалды дейді да. Яғни кей кезде кейбір ғалымдар айтқандай, адамның садақасы оның шынайы өзінің малына айналады. Шынайы өзінің дүниесіне айналады. Ол адам оны садақа берген кезде ол дүниенің шынайы егесіне айналады. Құрметтелі көрермендер, мінекей көмірді қораға кіргізіп аяқтадық. Шынымды айтсам, дәл осы 2 тонна көмірді үйіне дейін жеткізіп беру үшін 41 мың теңге қаражат кетті. Оған біз садақа қорына көп алғыс білдіреміз. Осы көмірді түсіріп, оған қаражат бөліп, және сол садақа қорына жәрдем беріп атқан қалталы азаматтарға да алғысымызды білдіреміз. Үй жылы болсын. Бауырларымыз жаурамасын. Балалар жаурамасын. Дорогие телезрители, всем нам свойственно ошибаться, и у всех у нас есть недостатки, но именно благие намерения и благодеяния делают нас лучше. Садаха уайым қайғының, бәле жаланың, ауру апаттың алдын алады. Сондықтан жарлы жақыбайға жетім жесірге жәрдем беріп, жабылған жолыңызды ашыңыз ағайын.